Достар, қысқа да нұсқа айтып кетеміз, скриншот қалай жасайды деген сұраққа, немесе компьютерде суретке салатын. Біз бұл жерде PRTSK дегенді басамыз мына, көріп тұрсыз, бір бассақ, бұл уже былай айтқанда суреті копируется етіліп қалады. Енді мән береміз компьютерге, компьютерде біз пуске кіреміз, все программы, мен сізге Windows 7-тен көрсетіп отырмын. Одан кейін стандартныйды тауып аламыз. Стандартный тапқаннан кейін біз Paint программасын іздеп, яғни ең бірінші тұрады Paint программасына кіреміз. Ол біздің күнделікті сурет салатын программамыз. Одан кейін еш қиындығы жоқ, осы жерде бұрышта вставить десек болды. Вставить басамыз, мені көріп отырсыз, банағыдай біз скриншот бана басқан клавиатурамызды басқан кнопкамызды осыған копировать етіліп, вставить етіліп қалды. Жалпы өте қызық, банағыдай біз деген әртүрлі үстіне бояу жасай аламыз, жазуға болады, өзгертуге болады. Сіздер енді білесіздер қалай скриншот жасау керек екенін. Енді екінші скриншот жасау бар, ол басқаша түрі. Бірінші біз стандарт пуске кіреміз жанында. Одан кейін все программы басамыз, одан кейін стандартныйға кіреміз, одан кейін барып ножницы дегенді тауып аламыз. Ножницы. Міне, ножницы бастым. Одан кейін біз белгілі бір мекенді жерді компьютерімізде скриншот жасауға болады. Мысалы, мен өзіміздің сүйікті ойын футбол FIFA 14-ті белгілі скриншотқа алайын мінекей. Оп, көріп отырсыз міне. Скриншотқа алынды. Үстіне бояуға болады, жазуға болады, өзіңіздің қалауыңыз бойынша ножницамен, яғни редактировать етуге болады. Сіздер енді білесіздер компьютерді қалай суретке түсіру керек екен. Рахмет сіздерге, тыңдағандарыңызға сау болыңыздар.